Халық болдырған мультфильм түгелірек балалар татар мультфильм ұйышмасы ұйыштырған Татарстан ғасыры проектына бүгін нәтижелер ясалды. Шарада республиканың 43 районынан 30 мен бала қатнашқан мультфильм түшірушілер хақында толырақ Дина Хисамединова. Гер қақарағаным, анарсан фантазия, өзімнің фантазия білен ясадым шу герпіна. Мен ясадым табиғатны. Артта анда таулар еді. Алда йылға хәм шешекләр. Мен ясаған едім Мамадыш гербының орышын. Олар Татарстанның түрлі жерлерінен халық мультфильмін түзушілер һәм Татарстан ғасыры проекты жеңушілері. Бүгін ішләрі иң яхшы деп табылыпшы 45 бала қиметлі бүләкләрге ия болды. Татарстан ғасыры проекты мультфильмі тулайым балалар жатынан тұра. Мұнда рәсімлер һәр түбекні шағылдырған истәлікли урыннар, шиғырлер. Ұйыштырушылар республиканың 43 районында бола. Конкурста 7 яштен алып 15 яшкеше 30 мыңнан артық сабый қатнаша. Һәмінә ортақ хызмет 35 минутлық анимацион фильм. Парит белый барс на нашем гербе. Герб – это символ, его нужно знать. Родина герб, будем мы воспевать. Хазыр бұл мультфильм Россияның рекордлар китабына кіртілген. Яңағыны ябылдық бұл статусқа. Россия рекордлары кінәгесіне тіркілдік. Мінамында неше деп язылған. 1845 бала қатнашқан анимацион фильм. Мұнда рәсімлер ғіне есеп қалынды. Проект ТАССР-ның 100 еллігі оңайынан тұрмышқа ашырыла мақсат бір. Келешек бұңға өз туған түбегінің тарихын, мәдениетін үйрету. Дина Хисамдинова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы.